Мамыр айының басында елді елең еткізген Мақпал Жүнісованың мәлімдемесі жұрттың аузында әлі айтылып жүр. Еске салсақ, ол Мерейдің туған қызы еместігін айтқан болатын. Әншінің айтуынша, ол оның туған бауырының қызы. Осы видеодан кейін әлеуметтік желі қолданушылары әншінің отбасындағы жағдайды қызу талқылаған болатын. 9 мамыр күні Нұр-Сұлтан қаласында жеке концертін өткізген Мақпал Жүнісова қызы Мерейге қатысты бар шындықты сахнада тұрып айтты. Шындықты мен айтпасам кім айтады? Қасқырдың аузы жесе де қан, жемесе де қан дейді қазақ. Сол кезде ештеңе ұрттаған жоқпын. Концерттен кейін тамағымның отырып қалғаны рас. 17 жылдан кейін менің қызымды еленіп жатыр. Менің үйіме кірмеген адамдар, қызымның маңдайынан сүймеген адамдар арамызға от салып, еленгісі келіп жатыр. Бауырға басқанымыз рас. Қай қазақ бауырына баспай жатыр. Зәкен екеуміздің екі баламыз түсіп қалды. Содан кейін Зәкен менің туған бауырымның баласын сұрады. Менің анам Зәкеннің бетін қайтара алмады. Зәкен өзінің тегін беріп, қыз 18-ге келгенде айтамын дейтін. Қазір қыз 20-ға келіп қалды. Менің бұл сырды жасырып келе жатқаныма 17 жыл болды. Қызым өзінің бауырларын білсін деп айттым. Кінәламаңыздар. Қызым жылап менен кешірім сұрады. Мама, мені қайда кетеді дейсің деді. Папасының фамилиясын өзгертпейтінін айтты дейді халық артисі. Құрметті көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? Әнші Мақпал Жүнісова дұрыс жасады ма? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.